Бұл осып өткел арқылы 2 жыл бойы жаяу қатынаған жерлестеріміздің қуанышы. Жергілікті билік көпірдің бір бөлігін пайдалануға беруді көпшіліктің сұранысынан кейін шешкен. Өйткені қаламенен қарым-қатынас қиындап кеткен болатын. Ой, рахмет, әкімге рахмет, Құдайға шүкір, әйтеуір халықтың жағдайын істеп көпірімізді ашып жатыр. Қалай қиналдыңыздар ма? Ой, енді қиналасың ғой әлі. Әлбетте қиын болды. Қары кісілерге өте қиын. Енді ашылғанына тілектеспіз, қуаныштымыз. Ескі көпірдің орнына жаңа өткел салу жұмысы 2014 жылдың күз айында басталған. Мердігер компания ескісін бұзып, жаңасын жаңартуда көптеген кедергілерге тап болған. Құрылысты созбалаққа салмай, дер кезінде тапсыру жүйелі жұмыстың нәтижесі дейді. Негізгі ерекшелігі бұның құрылысында болды. Құрылысында болды. Себебі жаңа айтып кеттім ғой, бұл жердегі ерекшелік мына темір жол 23 темір жол өткелінің қиындығымен бірге соғылды бұл. Салынған асфальт жабындысы қандай? Салынған асфальттың жабындысы бұл жерде 3 қабатты болды. Бұл 3 қабаттың үшеуі мына подходтарға көпірге жақындаған жерінде астыңғысы 12 сантиметр, екіншісі 10 сантиметр, үшіншісі 6 сантиметр. Яғни көпірдің үстінде 7 сантиметр, ол үстінде шыма деген асфальт бетон түсті. Көпір құрылысына 1 миллиард 142 миллион теңге бөлінген. Теміржол өткелінің бір бөлігінің құрылысы 95%-ға аяқталып ашылып отыр. Қазіргі таңда құрылысқа жұмсалатын қаржының 689 миллион теңгесін игерген мердігер компания екінші жолақты қараша айында тапсыруды жоспарлап отыр. Нұрлан Күдерұлы, Нұрғали Қошаналиев, Ербол Мақашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.